الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ey iman keltirgen bendeler, sizlerge oraza parız qılındı, sizlerden aldınғы пайғамбарлардың үмметтеріне ораза парыз қылынғандай. Мүмкін Алладан қорқатын шығарсыздар дейді. Міне осы жерде я әйюхаллазина аману, ey iman keltirgen момындар деп айтып жатыр. Бұл ораза мұсылмандар үшін. Кейбіреулер айтады, мен жұмыста істеймін ғой, мен пәлен істеймін ғой, анау деп желеулер істей береді. Бірақ бұл оразаны мұсылман адам тұтады. Бұл ораза мұсылман адамға парыз. Кім болуына қати назар. Бай бағлансың ба, әкімсің ба, министрсің ба, егер мұсылман десең, ол бұл парыз болады енді. Бұдан ешкім қашып құтыла алмайды. Кеше біреу айтады, ойбай, менің асқазаным ауыратын еді, соған ораза ұстамасам болады ма дейді. Мен айтамын, арақ ішесіз бе деп жатырмын. Ішемін. Бұл пайда ма еді асқазанға? Сигарет шегесіз бе? Иә. Асқазаным ауырып жатыр деп тұрып арақты тастаған жоқсыз, сигаретті тастаған жоқсыз, насыбай тастаған жоқсыз ғой. Енді ораза келген уақытында қараң, шайтан қандай мініп алды да, сен ораза тұтпай ақ қойсай, бәлкім бұл оразада өте үлкен пайдалар бар. Өте үлкен денсаулыққа пайда бар. Қазір баршамыздың үйімізде бір сандық дәрі-дәрмек бар. Оны біздің туылған баламыздан өлетін кәріемізге шейін дәрі ішеді. Бірақ соның бір пайда беріп жатқаны шамалы. Ал бірақ пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам адамдар мен ауырып жатырмын дейтін болса, ораза ұста дейтін. Қараң, бұл бір айлық оразадан басқа ораза ұстаңдар дейтін. Кімде кім денсаулығы мықты боламын дейтін болса, ол адам ораза ұстауы керек деді. Қараң. Сол үшін бұл оразадағы қадір қасиетті кемнен кем адам біледі. Альхамдулилля, қазір өте көпшілік адамдар ораза тұтқан, жастар да тұтқан, кәріелер де тұтқан, өте көптен көп адамдар тұтқан. Альхамдулилля, бұл оразаның пайдасы ертең қияметте білінеді. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламнан Абу Хурайра разиаллаху анхудан жеткен хадисте келтіреді, кімде кім Аллаға иман келтіріп, шын ықыласпенен ораза ұстайтын болса, Алла барлық күнәсін кешіреді дейді. Қараң, Алла барлық күнәсін кешіреді дейді. Қанша сан санақсыз күнәміз бар. Ертең бір өлім ақиқат, ешкім өлімнен қашып құтыла алмайды. Намаз оқысаң да өлесің, оқымасаң да өлесің. Бірақ жаман өлесің де оқымасаң. Ораза ұстасаң да өлесің, ұстамасаң да өлесің де, бірақ ұстамаған адам жаман, қор болып өледі да. Неге? Не себебінен? Алла субхана тағала берген, ішкізген, жегізген нәрсесіне шүкірлік қылмағандығынан бұның өлімі өте қиын болады. Хасан Басри рахимахулланың алдында бір адам келеді де, ей Хасан дейді, біздің дейді әкеміз өле алмай жатыр дейді. Соның басына барып бір тахлил қылсаңыз, бір иманын үйірсеңіз дейді. Келеді, жаңағы айтады, бірақ жаңағы бейшара сондай бір қиналып жатады. Су берің дейді, сөйтсе су ішпейді. Аузын сулаңдар, сулатпайды, бірақ сонда бір қиналады. Содан сұрайды, сенің әкең дейді, қандай жаман амалы бар, қандай жақсы амалы бар дейді. Жақсы амалын білмеймін ғой, бірақ ораза болған уақыттарда ораза тұтқан адамдар үстінен күлер еді дейді. А онда бұл сенің әкең осындай шөлде өледі деді. Қараңыз да, ең кемінде ораза тұтып жатқан адамды құрмет қылу керек адам. Ең кемінде ораза тұтып жатқан адам алда. Бізде не бір есерсоқтар бар, алдыңа келіп алып сигарет шегіп тұрады, ораза қабыл болсын деп. Сенің енді сигаретің қабыл еді енді қабыл болуына. Қараңыз да, ораза тұтып жатқан адамдардың алды, енді сендер оразасыңдар ғой деп су ішіп отырады. Сол адамдар тозақтың отын жұтқанменен барабар тең деп.